Ебать, мынадан іш пысып кетті ғой. Кет, тамақ жеп қояйын басам. Так, жауып кетейін комнаттың есігін. Мына Бек неменеге звондап жатыр? Алло, айта бер. Е, алло, Алис, мына кіріп кетші. Қайда, лабораторияна ма? Иә. Қазір, болды. Так, Бек не үшін шақырып жатыр екен? Тамақ атымен болды. Так, жабайық. Так, бүйтіп барайық, барайық. Е, Бек, не болды? Мындай. Не? Мындай портал салдым. Е, мынау біртүрлі портал екен, ей. Өліп кеттіңіз ба? Жоқ, емес. Қазір тұр. Точно бәрін тексердің бе? Экспериментің дұрыс болды ма? Иә. Зельелер жасап жатсың ба қайтадан? Қазір тұр, мынау қандай салқын болып кетпесін деп жатқаным ғой. Мына көрінбейтін блок жасап қойғансың ба? А? Жоқ, мына шетіме тіреп тұр. А. Е, короче, мә, сіз значит нашел. Ана жақта на кроватьтан там класс. Жақсы. Так, кет, кіреміз ба? Потом еще не Кіреміз ба? Кеттік. Бір, екі, үш. Ебать! Ебать, тоңып қалғансың ғой, ана зелье әсер етпей қалды ғой. Соны айтамын, ебать. Біз қайдамыз? Телефон жоқ болып кетті мен. Ей, менде телефон жоқ. Ей? Не? Қайта алмай қалмайық, ей. Портал тұр ғой. Ебать. Ебать. Ассалаумағалейкумдар, қалайсыңдар? Уағалейкумассалам, неғып кетсіңдер, қырыңдар ол. Е, бізді мына жаққа кіруге болады бізге. Біз ебать. Ебать. Мынандай маме. Еба, біздің мэр күзетші болып кеткен ба, не бәле? Е, мэр, қалайсың? Мен қайдағы мэр, мен телохранительмін. Да ну на. Еба, грядка. Еба, ана біздің ауыл көрмесін не? Ебать. Қалайсыңдар, жительдер? Ой, жуынсаңдаршы, бомждар. Қалай бомж? Еба, еш. Қатты итсің сөзге. Ей, ұрып тастар големдер шалып тұр. Әр жерде голем бар ғой. Ебать. Ебать. Мынаны кіріп көрейік. Е, кірме. Ә, бізде разрешение бар. Так, тепкеміз. Ей, қалайсың? Е, не қарап тұрсың сен осы нұққа? Жоқ, байқамай. Еба, анар бай ғой, шірген бай. Големдер грядка тазалайтын жағдайға жеткен ба, не? Ебать. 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 Тата, гомане. Еба, бәрі миллионер ғой. Ебать. Ебать. Так, короче, видео қосып жібер. Бәріне сәлем, достар, сіздермен мен, Алис. Яғни бүгінгі видеода өздеріңіз көргендеріңіздей, Бектің арқасында біз бай ауылға кіріп кеткен болатынбыз. Мында бүкіл алмаздан жасалған таш, короче, қазір көрсетемін. Міне, өздеріңіз байқағандарыңыздай, короче, мында, еба, мына грядканың жандарына шейін изумрудтан жасалған. Мына бір, екі, үш, ана жағында төрт уже. Төрт, мына, еба, бізде мына жақ тастан жасалған ғой, мына жақта темірден жасалған ғой, еба. Құдықтарына шейін ғой, еба. Мынаны, еба. Көреміз ба? Каша. Еба, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Так, короче, бүйт, бүйт, бүйт де жағаспашы. Еба, бүкіл жер алмаз ғой, қайсы сен. Жағаласпашы де. Еба. Мы открываем бизнес. Қанайка, ебать. Анан бәрін. Татабы осындай. Мұны қай жылдың Еба, грядка, големдер тазалап жүр ғой грядканы. Ебать, базар жоқ. Короче, ей, кеттік. Ей, біз мына жақта өлтіріп тастамай тұрған кезде басайықшы лучше өзіміздің үй жағымызға. Так, короче, достар, ауылдың сырты осындаймен қоршалған. Бек андай лабораториясында осындай портал жасап, не істеген болатын. Короче, ей, ей! Ей, портал қайда? Ей, жарым, мен саған айттым ғой, қарап қой деп порталға. Ебать, короче, достар, біз осымен біз видеомызды аяқтайтын боламыз. Сіздермен болған мен, Али. Сау болыңыздар.